И сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Жақсыбай. Және де, достар, көптен көптен менің видеома көрінбей кеткен менің туған інім, ол Сұлтан. Салам алейкум. Қызға ұқсайды деп қоймайсыңдар. Қай жері қызға ұқсайды ол? Где он похож на девушку, да? А? Короче, кім қызға ұқсайды деп больше айтады, солар сындырады. Короче, мына бала да сындырасың ба? Өкінішке орай, өздерің білесіңдер ғой, менің інім мені қазақша енді дұрыс білмейді. Не то что дұрыс, практически вообще дым да білмейді. Ладно, достар, бүгін біз деген өте қызық ойын ойнайтын боламыз. Ол деген кім кім телефонда или айпадында осындай приложение бар? Қазір көрсетемін. Міне, міне, «Вечеринка» дейтін. Короче, мынандай «Вечеринка» дейтін не ойын, осыны ойнайтын боламыз. Вечеринканың ішінде, короче, бірінші ойнайтын ойынымыз ол деген бәріңіз білетін «Бутылочка». «Бутылочка» дейтін ойын енді бәріңіз білесіңдер ғой. Қазір мен камераны орнатып қояйын бірінші. Так, в общем, міне, біздің ойынымыз. Біз бірінші таңдайтын ойынымыз ол ойнайтын «Бутылочка» ойнаймыз. Все, бутылочкадан бастаймыз. Наказаниялары вообще жесткий болады, прям отвечаю сендерге. Все, енді кеттік, бутылочкадан бастайық. Міне, бутылочканы аштым. В общем, қысқаша правиласын айтып кетейін. Бутылочканың ішінде бутылочка болады, бутылочка айналады, кімге қарай түседі, сол наказаниені істейді. Так, маған желательно Сұлтанның қарама қарсы отқан керек. Напротив сядь, пожалуйста, чуть. Жұрттар, кстати, осының алдында сұрап жүреді: «Жақсыбай, сен вообще видеоны қандай камераға түсіресің?» – деп. Міне, міне, көрініп тұр ғой, осы камерамен мен түсіремін, өзімнің телефонның алдыңғы камерасына. Так, все, начинаем, бастаймыз. Бір, екі, үш. Міне, бутылочканы қойдық. В данный момент бутылочка Сұлтан қарап тұр. Міне, айналдырамыз, кімге қарайды, сол ұтылды. Заданиялар енді жесткий болады, айтып кетейін. Когда мы это делали ночью, это было интереснее. Не так страшно. Так, Тебя. Маған қарай қарап тұр, иә. Придумай и произнеси ласковое прозвище для каждого игрока. Ну, произнеси ласковое прозвище. Мұнда, короче, аудармасы былай айтқан: өзің ойлап тап, андай нәзік сөз дей ма, қалай, сүйкімді сөз дей ма, ну, еркелететін сөз табу керексің. Соны Сұлтанға айту керекпін мен. Ласковое прозвище. Прозвище. Жаксыбай, еще мне скажи. Ласковое Хороший прозвище. богач. Не, Хороший богач, Жаксыбай. Мысалы, қазір не, мен саған айту керекпін ғой. Ну да, Я ж предлагаю өзім просто. айтпаймын ғой, себе же не говорю же. Так, ласковое прозвище. Ананы қарашы, жұрттарға. Мына балаға қандай ласковое прозвище қояр едіңдер сендер? Қандай сүйкімді сөз? Пухляш. Жоқ, жоқ, мен ласковое прозвище айтайын ба, қандай қоямын? Пухляш. Тұра салшы, тұршы, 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 стой. Пухляш, пухляш. Мен Пухляш. саған бауырсақ деймін. Бауырсақ. Нормально вообще. Жирный, блин, бауырсақ. Майлы бауырсақ деп өзі айтып отыр енді. Так, енді кеттік келесісін. Басасың ба? Что поменяться с тобой? Басасың ба? Орнымен ауысасың ба? Да? Орнымен ауысқысы келіп отыр да, ауысайық орнымызбен. Скажу прям, говорю, сейчас тебе выпадет, отвечаю. А, өзіне түсті, өзі айтып еді. Страшно было или нет еще? Что делаешь, чтобы понравиться противоположному полу? Маған ұнау үшін ол бірдемесе істеу керек. Ты должен сделать то, чтобы мне понравилось это, да? Противоположному полу. Типа ты девушка. А, противоположному полу. Сен, мысалы, қызға что ты делаешь? Сен қызға ұнау үшін Мне не даже істейсің? опыта не Что ты, было. не, что ты делаешь, чтобы понравиться девушке? Так же правильно, да? У меня не было опыта. Мен вообще қызбен ондай істеп көрген жоқпын дейді да, жақындап көрген жоқпын, танысып көрген Я жоқпын, никого сөйлесіп не көрген жоқпын. любил. Ешкімді жақсы көрген жоқпын дейді. Ну енді Ну, наверное, шоколадку Вообще. подарил и прикалывался над ней бы. Все. Шоколадку подарил? Шоколадку, цветы, и все. Как классический набор. Аха. Ну, қызға гүлмен шоколад алып берер едім дейді ол. Қызға ұнау үшін. Кеттік ал енді ары қарай. Так, ну я что делал специально? Так, келесі задание. Қайтып Сұлтанға түсті. Издай нереальный звук. Сейчас, подожди, я должен это им сказать. Ол қазір нереальный бір дауыс шығару керек бір, білмеймін. Үй, жындысың ба? Үйде мені шошыттың ғой. Не, это же реальный звук же был. Это нереально. Саған нереальный звук салу керек еді. «Уа!» дейді. Так, енді келесіне кеттік. Сұлтанға түссе екен тағы да. Нет, это Қайтып, вообще. да. Қайтып ол ұтылып қалып, оставайся в одном нижнем белье до конца игры дейді. Ойын біткенше шейін трусыймен отыру керек осы жерде. Ты что, прикалываешься? Ну же задание сондай ғой, енді мен не істеймін енді? Че? Че ты прикалываешься? Ұтылып қалды енді. Мында, міне, жазылып тұр, достар: «Оставайся в одной нижнем белье до конца игры». Прикинь, маған түскенде жаңағы нәп нәп болып, мен трусимен отыратын едім. Не, с трусимен отыра бер, хотя үстіңнен отыра берсің, футболка пускай остается. Окей. Сейчас снимем. Вообще, без палева. Без палева. А где трусы? Трусы жоқ па, не? Ты что, прикалываешься? Ладно, приколись, приколись вообще. А, дейсің ғой. Все, идеально. Все. Жігіттер, сенбесеңдер, міне, шынымен де шешіп тастады. А ты в курсе, что она зеркалдан видно, по зеркалу, айнадан көрінеді? Не, шучу, шучу, не видно. Ну, у тебя-то это трусы как шорты прям, по идее. Не, не видно, не видно. Отыра бер. Так, келесің. Хорошо. Не может быть так. Қайтып Сұлтанға түсті. Оқиын мен. «Похвастайся своими ногами». Өзінің аяғымен құтыр дейді. Смотрите, Мақтан. Вот. Ножки хорошие. Көрсетші енді дұрыстап. Продаю вот на машине. «Похвастайся ногами». Давай, я держу, похвастайся. Очень нормальные, классные ноги. Ходить можно. Аяғымен құтыр деген, құтырған аяғы. Фу, аяғын сасып отыр ғой. Это А, мен ұтылып қалдым. Танцую любой танец. Постепенно снимаю с себя одежду. Мұнда айтылған, в общем, любой би биле и жайлап киіміңді шеш дейді, үстіндегі шешің дейді. Вот и месть пришла, пришла месть. Ема, лучше бы оданша мен осылай дамбалымды шешіп тастау, а, дамбалымды шешіп тастап деппін ғой. Оданша мен осылай шортымды шешіп тастап отырған проще было бы, да, чем танцевать. Я вообще представляю, если ты танцевал бы, да, сейчас, да? Ладно, достар, билейік онда. Я же могу так хитро, там же не сказали же, кого одежда, кімнің киімін шешіп айтпаған ғой онда деген. Отдай мне мою одежду. Жоқ, мен қазір сенің шортыңды. Но постепенно снимаю одежду. Всю одежду. Не, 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 я же тебе не говорю. Сен, мысалы, тек қана шортыңды шештің ғой. Окей. Футболканы шешпей ақ қой дедім ғой саған. Так, маған енді өлең керек да. Че, қандай, қандай мына Шорты мне скоро. Жігіттер, мына шорты алдашы, мен братчик, маған шап шап қой, идеально келіп тұр маған мына шорты бар ғой. Мықты Мне келіп тұр. твои шорты подходят. Ладно, ну че, сен давай споешь, наверное, да? Не, я петь не умею. А мен қалай билеймін енді, маған өлең керек қой. Представляешь, в голове потом подставишь. Ладно, мен қазір өзім бір өлең ойлап шешейін үстіндегі киімді. Все, болды, жарайды. Достаточно же, да? Достаточно? Хитрожопый, отдай мне мои шорты. Тұра берсін енді. Кімге түседі? Я не хочу. Да не налево. Сұлтанға түсті. Оқиын заданиені. «Надень любую вещь из одежды противоположного пола», дейді. Ема, короче, ол деген Шорты, шорты. Менің бір киімімді киіп алу керек ол деген, короче, в Ну, общем. потому что Да, мен саған енді өзім шорты мне дай свои. Ана айнадан Шорты мне көрініп отдай. тұр, айнадан. Шорты. Тихо, дай скажу я. Айнадан мына көрініп тұрған жоқ екен, достар. Мен оған өзімнің шортымды берейін, оған бұтында шорты жоқ как раз. Енді мен шортысыз қалып қойдым ғой. Да, киіп ал. Спасибо, давай. Мне меньше. Теперь ходить не могу. Нормально на людях. Ема. Они у тебя большие, капец. Не, нормально. Не большие, не, либо свободные, либо большие. Чтобы не спалиться беспалевно. Вот так теперь? Да, всю игру вот так. Осылай қойып тұрады өзі негізі. Кімге түседі екен? Ровно, ровно, ровно. Ровно? Ничья, да? Ничья, ничья. А, өзі айтып тұр, ничья. Теперь мен айтамын. Енді мен айпадты былай Подожди, қоямын. подожди, подожди, подожди. А, нет! Ұтып қалдым мен, Тебя. короче. Так, енді мен заданиені оқимын. «Какой подарок ты считаешь самым лучшим?» Вообще, вообще. Маған айтады, Тебя. ең күшті подарокты қандай деп ойлайсың дейді. Это я кому? Маме, папе, тебе, мне? Мне. Саған ба? Оған Сұлтанға ең күшті подарокты мен айтайын ба, Не қандай угадаешь, деп? Будешь принять задание следующее. Давай так сделаем. Жоқ, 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 жоқ. Ну, чтобы было как. Да, ты скажешь, что я не угадал? Я не серьезно говорю, буду. Это Я думаю, честность. Сұлтанға ұнайтын подарок в данный момент PlayStation 5, наверное, с новым джойстиком. Да. Че? Да? А, PlayStation 5 угадал. Бесінші PlayStation әлі шыққан жоқ, скоро выйдет, кстати. Так, нажимай. Мы же так держим. А, ну ты как хочешь, так и держишь, по очереди же, говорю. Тағы маған түсетін сияқты прям. Е, прям әдемі маған түсті ғой, оқиын. Объяснись в любви по обезьяне, крутившему бутылочку. Мне. Помнишь, вчера делали, вчера Маған тест эту? Мында задание былай айтқан дейді: өзіңнің сезіміңді, махаббатыңды білдір мына бутылка айналдырған адамға маймылша дейді да. Мен маймылдар қалай Я представляю. Не, маймылдар қалай өзінің махаббатын білдірте алады, мен даже білмеймін. Отырып істей берейін, өйткені мен дұрыс істемей отырмын ғой енді. Сидя, имею в виду, я буду делать. Окей, не хочешь палиться, как я, да? Сол маймылдар ана бастарын шұқылап бүйтіп істейді ғой бүйтіп. Они же ищут в голове и кушают, да, что-то вот так же делают, да? Е, кетші. Е, достар, осымен болды. Енді екінші ойынды ойнайтын боламыз. Екінші ойын, следующая игра, я говорю, екінші ойын бізде Бомба. Ол бомбаны ойнайтын боламыз. Міне, міне, в общем, бомба дейтін ойын. В общем, бомбаны басамыз. Біз қазір бірінші екеуміз желание айту керек боламыз, сол желание орындау керекпіз. Че, мне шорты мои вернешь, наверное, да? Свои дай шорты. Фу, ну осып. Эй, ты! Ты так пердел, что ли? Напердел уже. Ой, шутник. Так, енді бомбаны Где идет? Где идет? Енді бомба дейтін ойынды ойнайтын боламыз, достар. Короче, қазір мына басқаннан кейін мына бомба активируется, и сосын мына жақта задание шығады. Мысалы, қандай сен түстерді білесің дейді, и кезек кезек біз түсті айту керекпіз. Мен айтамын қызыл деймін, ол сары дейді, мен жасыл деймін, и кім айта алмай қалған кезде бомба жарылады, сол ұтылып қалды. Енді бірінші сначала задание, наверное, да, придумаем, да? Давай. Давай, давай почекаем стол, будет первый придумывать. Давай. Сулифа. Так, ең бірінші задание мен айтамын. Егер де сен ұтылып қалсаң, если ты проиграешь, ты должен будешь сделать 15 отжиманий. Да ты за больной берешь. Е, 15 отжиманий ғой всего лишь. 15 істей аласың да? Ладно, 10 отжиманий, 10. Окей, окей. 10 отжиманий. Ой, я вообще не умею Не, отжимать. Вдруг я сейчас проиграю, скорее всего. Мүмкін мен ұтылып қалатын шығармын деп тұрмын да. Все. Ты первый начинаешь. Назовите любимую книгу дейді. Мында любимый кітапты айту керекпіз. Мен айтамын. «Сумерки». Туда смотри. Апокалипсис в Кубе. Гарри Поттер. Гарри Поттер, тайная комната. Алхимик. Гарри Поттер, кубок огня. Дневник памяти. Гарри Поттер и философский камень. Язык разговора. Гарри Поттер и Э, ты Орден Феникса. заколебал уже, Машара, Гарри Поттер, Гарри Поттер деп. Ебать, ұтып қалдым. Ты заколебал уже, Гарри Поттер, Гарри Поттер. Ну это же книги. Бір кітаптың әртүрлі аттарын айта береді да просто. Разные книги говорю одно Я и то ладно, же. отжимание істеп тастайын енді. Раз. Ема, көптен істемейсің. Пивной животик. Раз, два, три, четыре. Че нажимаю? Пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Все. Ема, семіріп кетті деген осы ғой. Так, келесі заданиені ол айтады енді. Желаниені. 15 секунд на них, на свои. Ноги? Да. Короче, айтайын маған желаниесі. Қазір бізден кім ұтылып қалады, соны даладағы салқын сумен, шлангпен аяғына шашамыз 15 секунд. Да? Да. Так. Назовите науку дейді. Науканы айту керекпіз. Экология. Наука деген не ол? Экология это предмет или наука? Это наука. Космос? Биология. Это такого... Физика? Космос нету, космос нету. Физика тогда? Ну, еще что-то, ты же космос неправильно. Ну ты после физики же должен сказать же. Ну ты космос. Космос-то не наука! Ну вместо космоса я физика говорю. Теперь же ты же. Ну я говорил после этого Нет, не биология. говорил. Биология. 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 Ұтылып қалады, ұтылып қалады, ұтылып қалады. Все, проиграл. Бум. Тихо. А? Тихо. А, потом сейчас так я пролил. Туда смотри. Смотри туда. Я думаю. Ну туда смотри и думай. Ема, мне тоже заранее надо подумать. Знание. Я не- Объединение. А, не считается. Естественно, знаю. Я медвасил, я мед... Ну ты же не успел сказать, уже взорвался же. Ну взорвался, я говорю, геометрия, тебя взорвался. Не, не, ты проиграл, он достойно проиграл. Не, не, достойно проиграл. Я и взорвался. Да я взорвался, ё-моё. Кеттік енді, аяғына барып су шашып келейік. Иә, ана жерге барып шашайық та, үйдің суымен. Да, вон там, где... Иә, иә, бар. Тұр. Блин, еще бұтында менің шортыым. Эй, мне сейчас желательно в твои шорты не попасть, да? Потому что они мои же. Чуть подальше стань, подальше. Под напором будешь, да? Да. Ары қарай тұр кішкене, туда. 15 секунд. У меня как раз здесь секунд видно. Бір, два, три, четыре, пять, шесть, семь, Фигня, класс. сегіз, тоғыз, 10, 11. Повысь! А? Напор. Все, все, ладно, пошли. Все, все, я. Здрасте, мордаш. Все, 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 все. А то я не буду играть. Все. Да, я отомщу немножко, а? Давай, да. Слегка только. Я хотела пачкать. А, не, не, пачка футболки белая у меня, не гони, эй. Эй, не гони. Қумаш, қумаш. Я же Давай. пошутил. Не, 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 не футболку только. Ну, можешь шорты. Ну, по ногам. Не, шорты можешь. По ногам мои Давай, слегка шорты. только, слегка только. А, а. Яна, апарып тасташы далаға енді. Иди руки помой. Всё, это На улицу отнеси. через балкон выкину. Эй, не держи жапқышты, эй! Я... Кір, кір қолыңмен. Непрактичный. Не, жай ма сіздікі? Так, достар, видео жалғаспай тұрып, мен сіздерге бір каналды айтып кетейін деп тұрмын. Бақытжан Райымбек дейтін міне канал тұр. Неше түрлі видеолар түседі, өзімнің інім, тіркеліп кетіңдер, мені қолдап кетіңдер, сіздер тіркелсеңдер, ол маған өте қатты көмек. Және де ода действительно қызықты видеолар, міне, например, момамен түсірген видеолар бар, көптеген видеолар, алдағы уақытта әлі неше түрлі контенттер болады. Видеоның качествосы бәрі мықты. Сол енді жас жас ютубер, кішкене шанс беріңдер, ол да өзін көрсетіп қалсын, мықты бала енді. Ссылкасы описаниеда болады, өтіп кетіңдер, каналға обязательно тіркеліп кетіңдер, Жақсы адаммын деп жазып кетіңдер. Давайте, ал біз енді видеоны жалғастырамыз. Все, продолжаем. Ё-моё. А что это такое мокрое? Так, енді келесі задание. Так, енді желание мен айтамын да. 0,5 стакан. Фигня. 0,5 стакан суды ішіп қою керекпіз. Фигня? Согласен? Да, фигня. Фигня, это фигня. Анда 0,5 бокал бар, бар, соны суды ішу керек, короче, ұтылған адам. В течение 15 секунд. Так фигня? Аха, если за 15 секунд ты не выпьешь, мен саған прям екі шалбан беремін басына, хороший. 15 секунд іше алмай қалса. А Кеттік. если ты не Тихо. выпьешь? Назовите школьный предмет. Мә, жаңа ғана айттық қой біз. Естествознание, Математика, биология, физика, геометрия, химия, черчение, музыка, физра, әдебиет. Чё, әдебиет? Ну, предмет такой есть. Русский язык, Қазақ тілі, иностранный язык. Ағылшын тілі. Ну, иностранный язык. Да, ағылшын тілі. Ну, это одно и то же. Ну да. Казахский язык. Я же сказал қазақ тілі. Все, что ли? Ты же школьник. Ты же должен История. знать. А? История. Ау? История. Блин! А! Қандай бар? Айтыңдаршы сабақ. Ән. Ән деп қой. Ән знаешь, что за предмет? Чё? Музыка. Так, я сейчас принесу воду, күте тұрыңдар, су алып Я келемін. пить буду. Ну, я же проиграл. Вот, 0,5, енді толтырамын қазір. Так, время что, засекаем? 15 секунд, да? Давай я буду считать. Ну, считай, только не быстро. Я буду на видео смотреть. Где? Не, су. На здесь. 55, давай, начинай. 55 начинается время счета, заканчивается 65. Не 60 даже как-то. 70. Нет, быстро что-то. Ладно, короче. Ну, то все равно 100 секунд не прошло. Не прошло, где-то 10 секунд прошло. Ну, вообще оп-оңай екен ғой 0,5. Фигня же. Да. Так, енді келесі ойын, келесі задание. Как раз шу деп тұр едім, жақсы болып кетті ғой. Только что пить хотел как раз. Че, айт енді келесі ойында. Заданиеңді, желаниеңді. Ұзақ ойладық. Ну, я понял. Самое Да. главное, полубить. Перелезть надо, короче. Или нет, ну, желательно прыгнуть, но перелез тоже можно. Короче, кім қазір ұтылып қалады, жаңа балкон бар ғой, мына ағаш лақтырған, содан секіру керек, короче. В общем, кеттік. Ай, бісміллә. Назовите фильм ужасов. Ужастик киноларды айту керекпіз. Айт. Оно, А? Оно. Пила. Пила 2. Пила 3. Пила 4. Пила 5. Давай так нельзя. Ладно. Как Гарри Поттер сияқты. 1, 2, 3, 4. Очень страшное кино. Это же комедия же. Ну, полукомедия. Крик. Все, попал ты. Я не люблю. Ну ты проиграл уже, все. Всё, а Мне тут попнул. пофиг, мне пофиг. Ну сейчас спрыгнешь с балкона. Балкона секрет, балкона секрет, Не балкона факт, не секрет. факт. Ну, А, ну, айтшы енді. Перелезы же, перелезы. Айтшы енді. Что может быть? Ужастик білмейтін одном. Я не смотрю. Момо. Оно 2. А? Оно Нельзя так, мы же договорились. А, ну Момо не фильм. Грэнни. Не фильм это. Ұтылып қалдық қазір. А, ұтылып қалды, ұтылып қалды, бар секіріп. А не факт, почему может быть моя. Я мама бить действительно бар ғой. Высоко. Я залезал сюда, я слезал отсюда, когда прятки играл. Давай, давай, попробуй енді. Мына жер балшық, мына жаққа түспегенге жақсы болды. Че, хочешь, помогу я тебе? Көмектесіп жіберейін ба? Ногу не сломай только. Там высоко, знаешь? Я знаю. Ема, там высоко. Я почти слез. Давай помогу тебе. Ема, лицо, лицо, не ударься. Жестко, жестко. Еще заданиені таңдап алған өзі ғой. Қазір мен бүйтіп айтайыншы. Е, Сұлтан, тағы да секір, жаңа видеоға түспей қалғансың деп айтып қояйыншы. Не істейді екен, түрін қарайық реакциясын. Е, Сұлтан, я тебя, оказывается, на видео не снял. Давай еще раз. Серьезно, не заснял. Иди от меня. Давай, құрсын, қайтып секіре салсайшы. Е, шучу, шучу, шучу. Кеттік ал дальше. Иә, иә. Ну, енді предпоследняя игра енді. Так, мен желание айтам. Кто проиграет, тому шапалақ. Ну, такой не сильный, средний такой, вот, вот такой прям. Бетіне шапалақ ұрамыз. Ты же на видео любишь бить сильно. Замедлен кадром еще, ана, замедлен кадрмен ұрамыз шапалақ. Ну, аямай болады жарап, можно сильно. Все, давайте. Ну, вдруг ты выиграешь, все, сейчас меня шапалақ как ударишь. Ага. Назовите строительный материал. Стекловолокно. А? Стекловолокно. Пила, Стекло. Гвоздь, Дерево. Отвертка. Скоба. А? Скоба. Что? Строй... Есть строитель степлер. Быстрее говори. Там скоба. Скоба. Степлер тогда? Материал! Ну да, степлер же. Ну степлер он степляет, а это не А, пенопласт. Чем Попал. материал? А? Ну как, воздушный материал. А, пенокаменка, пенокаменная. Я не знаю. Кирпич. Кирпич? Да. Экотон. Плитка. Кирпич. Нет, было. Керамзит. Что за ребят? Обой. Обой? Клей? Лампочка, железо, металл. Лампочка, железо, металл. Ты сразу ты перечислил. Как это лампочка, железо, металл? Ну, сразу просто ты Не он строительный, лампочка, железо, металл. Ведь не Ну, задумывай. металл. Ну, я просто с испуга все перечислил, то, что знал. Лампочка, железо, металл, но это же не считается же. Ну, металл. Ну, да, ну вообще я Ладно, был. шапалақ соғылады, жаңа просто ол өзі шатасып кеткен, үш Ну, сағат вообще ма я был прав. араластырып Я айтып был жүрген. прав. Ты был прав. Ну, потому что металл же Давай, давай, ладно, мен Металл же Все, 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 используется все, в я строительстве. достойно проиграл тогда, ладно. Еркекше, шапалақты мен ұр онда. Да, братан, это было твое желание. Тоқта, тоқта, тоқта. Давай. Подожди, подожди, подожди. Подготовься, подготовься. Тоқта, замедленно қойып қояйыншы, жайлап көрсін деп. Давай замедленно. Я тебя порву, я тебя порву, братан. А ты что, не можешь? Только құлақтан ұрмашы. Нет, неудобно. Чисто вот сюда попади. Подожди. Подожди, подожди, подожди. Ты не мешаешь. Руку, другую руку возьми. Тоқта, тоқта, тоқта. Тоқта, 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 тоқта. Бісміллә. Да, ты. А! Ема! А, это был жестко, братан. А! Мисаран, я тебе сказал, шапалақ блядь, я чуть сотрясение не получил. А, Упал. Ты упал. Ема. Упал, блин. Ух, дейсің ғой. Упал. А, ема, мына жерімді қараңдаршы, қызарып кетті жестко прям. Сұлтан, прям покраснела жестко. Да, понятно. Так, М, мое задание, Ема, басым айналып кетті ғой аш. братан. Кто проиграет, обольет себя литром. Нет. Отсюда, отсюда. Да, полное, кім ұтып қалады, полное. осыны басына төгеміз голову. Полное, Иә, полное. балконға шығамыз да, прям на Не балкон. пофиг, не пофиг, да. Короче, назовите фрукт. Жеміс. Жемісті айту Яблоко. керекпіз. А? Яблоко, Апельсин, груша, ананас, банан, виноград, мандарин. Киви. Все? Больше нету? А кокос? А? А, кокос это орех. Кокос? Ну, это орех. Я сделаю, я на заблуждении поиграю и скажу. Арбуз. Кокос. Арбуз, кстати, не фрукт, она ягода считается. Абрикос. Вот, вот, абрикос, спасибо, братан, спасибо, братан. Дыня. Проиграл. Короче, басына кетіп су шашайық. Блин, мен басым әлі ауырып тұр, ана ұрғаннан кейін бар ғой. Ё-моё. Кеттік, басына су шашайық. Что случилось? Скажи. Неге? И вот, да, я говорю, а Света, я осторожно. Е, болсайшы тез, қайда жүрсің? Давай, давай, давай. Она холодная? Не, жып-жылы. Почуть. Все. Там чудес. Ладно, пока де, друзьям. Подписчикам. Давай. И, достар, осымен біздің бүгінгі видео бітеді. Мен, как всегда, осы інімен ойнасам бар ғой, постоянно тай жеп боламын. Осының алдында басыма сковородка киіп, тоже сотрясение алғанмын. Қазір енді ана шапалағынан кейін мына ішінен көрінбейтін шығар, етін жыртып жіберді еще бар ғой, тісіме тиіп кәдімгі. Уф, достар, маған кішкене поддержка болсын деп лайк басып кетіңдер, каналға тіркеліп кетіңдер. Сосын жаңа інімнің каналы дедім ғой, ссылкадағы, соған обязательно тіркеліп кетіңдер. Сол үшін рахмет айтамын сіздерге. Давайте, кездескенше. Пау.